Біздерге форма жасау үшін мынандай бірінші мүсін керек. Қандай заттың болсын мүсіні керек. Соны осындай мүсін алып аламыз. Сосын керегі бізге мынандай Акфикстің именно мына черный деген түрі, качествосы мықты. Черный и қызыл түрі бар. Сол екеуі жақсы. Ақ түрі кішкене ол жыртылады, көтермейді ол. Сосын мынандай пистолет керек бізге, мына силиконды сығу үшін. Сосын біздерге сабын мен щетка керек болады. Ең бірінші мынаны қоя тұрамыз, клейімізді. Мына мүсінді, жаңа клейім жабысып қалмау үшін, силиконны жабысып қалмау үшін сабынды суға бүйтіп батырып, мына барлығына жағып шығамыз. Бір бос жері қалмау керек. Жақсылап жағамыз. Енді бұл әбден кебу керек. Мына пеналар бар ғой, барлығы анық кебу керек.